Павлодарда өңірлік сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті қызметкерлері бір ұйым үшін телефондардың өте үлкен партиясын сатып алуды тоқтатты. Мәселенің мән-жайы келесі репортажда. Мемлекеттік сатып алуларға мониторинг жүргізу барысында сатып алудың бірыңғай терезесі порталы арқылы Павлодарда бюджеттік бағдарламалар әкімшілерінің бірі IP телефондарды сатып алудың өте үлкен көлем анықталды. Мемлекеттік орган бір ғана ұйымның жұмысында пайдалану үшін жалпы соммасы 50 миллион теңгеге 39 мыңнан астам осындай телефон сатып алуды жоспарлаған. Ағымдағы жылдың 42 айында кәсіпорын бір бірлігі үшін 1300 теңгеден жалпы соммасы 50 миллион теңгеден 39 мың дана IP телефон сатып алуды жоспарлады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметінің араласуынан кейін конкурсты ұйымдастырушы тауарды сатып алудан бас тартты. Осылайша мемлекеттің 50 миллион теңге сомасындағы материалдық мүдделер қорғалды. Ресми деректер бойынша жыл басынан бері өңірде мемлекеттік сатып алулар мониторингінің көмегімен жалпы соммасы 310 миллион теңге болатын қазыналық ақшаның ұтымсыз жұмсалуына жол берілмеді. Зұлқарнай Ермұратұлы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.